Павлодарда жас ақын Жарқынбек Амантайұлының «Қарарылаш жапырағы» атты шығармашылық кездесуге шөтті. Шараға ақынның қаламдас достарымен аға буын өкілдері және өлең сүйер қауым қатысты. Кештің өтуіне Нұр Отан партиясының «Жас Отан» жастар қанаты мұрындық болған. Жарқынбек Амантайұлы өлең өлкесіне өзінде көрнегімен келген ақын. Кеш барысында алдымен шараның құрметті қонақтары сөз алып, ақынға сәттілік тіледі. Қар өлеңге сусаған қалың оқырманды ақын бірден жалынды жырларымен баурады. Көңіл неге таппайды, тынышым бір, арқам неге бір түрлі құрысып жүр. Естен тана құласам көз алдымда, шыр көбілік айнала шырышып жүр. Қайдан іздеп көрмедім жақсы күйді, жүрегімді күз қуырап бақшырейді. Өлең саған ендесік жиі қағам, өзің сілкіп шаңынан қақшымейді. Жарқынбек Амантайұлы қар өлеңді мектеп қабырғасында оқып жүрген шағынан жанына сергетті. Алғашқы жыр жинағы да осы ұшқан ұясында «Алла жар» деген атаумен жарық көрген болатын. Алдағы уақытта жаңа бір жинағын шығармақ. Ал бұл кеш ақынның оқырмандармен өткізген алғашқы шығармашылық кездесу кеші. Жоба біздің өңіріміздегі жастар әдебиетіндегі кейінгі уақытта орын алып жатқан ірі өзгерістердің бір бастамасы, бір көрінісі осы шара деп білеміз. Әсіресе жастардың шығармашылығындағы елеулі істер жүзеге асырылуда, кітаптар жарық көруде деген секілді. Сондықтан бүгінгі шараның менің шығармашылық өмірімде, шығармашылық жолымда алатын орны орасан деп білем. Шараның өтуіне Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты мұрындық болды. Айта кетерлігі, еліміздің бас партиясы енді ақын жазушыларға қолдау танытпақ. Ол үшін арнайы жобаны қолға алған. Жас Отан жастар қанаты республика бойынша жаңа жобаны бастауын алайын деп отыр. Ол жобаның аты Жас жазушылар кеңесі Қазақстан бойынша. Жалпы Павлодар облысы бойынша өте қуанышты. Бізде 6 ақын жазушылары осы тізімнен іріктеуден өтіп, бүгінгі күні Павлодар облысы бойынша кітапхана негізінде ашылған коворкинг орталығында шығармашылық кештерін өткізеді. Алдағы уақытта өңірдің 6 бірдей жас ақын жазушыларымен осындай кеш ұйымдастырылмақ. Бұл аймақтағы қаламгерлерді көпшілікке танытып, өз шығармашылығын қалың оқырманға паш етуге мүмкіндік береді. Өзгеріс Қонар, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.